иә шыны керек биылғы жыл ауылдағы ағайынға оңай болмай тұр малдың түрі көтерем жылқы қымалы көтерем күйге түсет деп кім ойлаған көрген көзге ұят шаруа негізі барлық ғап, қуаңшылық деп айтылып жатыр іс насырға шаппасын десе қандай амал жасауымыз керек сол жайында жақсы материал оқыдым Тарқат көрей, армысыздар көрермен шыны керек қазақстанда мал азып терісі қабырғасына жабысып жем шөпсіз қалат дегенді осыған дейін естей қоймайтын едік биылғы жыл ерекше ме ондайды да көріп жатырмыз жаздан бері азық таппай қаншама мал өз денесін өзі көтер алмай далада сұлап жатқан көріп жағамызды ұстады ол енді ақиқат бұл мал бағуды ата кәсіп деп санайтын мына қазаққа тән құбылыс па жоқ ауа райын алдын ала болжап мал басын сақтауды білсе біздің қазақ біледі емес пе әрісін айтайын мал баптау қанға сіңген қасиет деуші одан қалды 21-ші ғасырда ауа райын ай бұрын біліп отыратын бес аспап бар гидромет деген оның болжамы неге есепке алынбады деген ой келетіні орында алдын ала шаруаларды ескертіп қам жасаудың реті неге дегенде сауал мен мұндалап шығатыны хақ менің ойымша егер осы іс дергезінде қолға алынса жағдай сонша мүшкіл болмас еді солай емес пе бірақ көріп отырғанымыз басқа картина енді не істемек керек биыл болған жағдай келесі жылы қайтланбасына кім кепіл бола алады міне мәселе осында деп ойлаймын ата кәсіпті құрдымға жібермейік десек жұмбақтың шешімін тереңнен іздеген жөн болар өйткені малдың азықсыз қалуына бірден бір себеп су тапшылығы қуаңшылық деп қарап отыра берсек оның соңы тіптен сорақы болатынға құсайды. шыны керек тақтайдай тақырлаған жерді сор басса онда тіпті құрдық сор басқан жерге көк өсуі екіталай емес пе одан қалды жер жаһанда климат өзгеріп күннің көзі шақырайып мың қолбы жатқанын естіп отырмыз бәрінен де алаңдататыны алдағы жылдарда су тапшылығын сезінетін елдердің қатарында біздің ел аталып жатыр оны да құлағым шалып еді демек әрекет керек ерте бастан қам жасау керек сондай жақсы әрекеттің шетін байқап қалдым тапқанымен бөлісе отырайын тамыздың соңында қуаңшылықтың кесірін тартпас үшін қолдан суармалы технология қолдану керек деген ұсыны сайтылғанын атамекеннің сайтынан оқып едім бір сөзбен айтқанда жаңа технология арқылы тасаттық жасау ғой ол жайында сөз қозғап жүрген еділ жаңбыршин деген азамат кеше әлеуметтік желідегі жеке парақшасында сен қозғалды деп жазба қалдырыпты иә айта кетейін бұл кісі мәжілісте депутат кәсібін маңғыстауда дөңгелеккен азамат демек өңірдің жағдайын жақсы біледі сен қозғалды дегені маңғыстауға су жаңа әхім болып барған ноғаев мырза жауын шашын жауғызатын технологияны орнатуды қолдап үшжақты келісімге қол қойыпты сонымен айтылып жатқан не әдіс ол технология Clear Sky Manager деп аталады екен бұл құрылғы жапония еуроодақ елдерінде ақш та ресейде патент алғанын оқыдым жаңа технологияны ұсынып отырған компанияның башысы алтай айнабектің айтуынша құрылғы атмосфераға тері иондарды жібереді сол арқылы бұлт түзіледі. осылайша жауын шашын жауғызға әбден мүмкін деп отыр қуаңшылық белең алмас үшін маңғыстау өңіріне 5 құрылғы жеткілікті екен әр құрылғы 200 шақыр шақырым қамтуға қауқарлы шыны керек өз басым әлемдік тәжірибе деген сөзді ұнатпаймын турасын айтқанда бұл сөз шенді шекпенді жиі қолданатын жаттанды сөзге айналғаны қашан бірақ дәл осы тақырыпқа келгенде әлемдік тәжірибе деген сөзді қолданудың реті келіп тұрғандай неге десеңіз бұл технология біркен араб әмірлігі иран жаңа зеландия және тағы біршама елде қолданысқа беріп тексерілсе керек басқасын айтпағанда жауын шашыны сирек араб әмірлігі қолданса онда іске жарарлық болғаны ғой солай емес пе иә yeah, тағы да айта кетейін бұл құрылғыны орнатуға бюджеттен бір тиын қаражат бөлінбейді екен жоба грант қазақстан корпоративтік қорына жеке инвесторлар аударған қаржыдан іске аспақ егер 13 ай бойы сынап тексеріп маңғыстау өңірі қуаңшылықтан арылып жатса жауын шашынға тапсырыс беретін өңірге айналмақ қуаншылық қыспақ қалған басқа өңірдің әкімдерінің құлағына алтын сырға солай ағайын жоба ойлағандай болсын деп тілейік